Алматыда балалар жаппай ұрланып жатыр деп жалған ақпарат таратушы қолға түсті. Алматылықтарды дүрліктірген хабарлама авторы 1991 жылғы жергілікті тұрғын болып шықты. Ол өз кінәсін толық мойындап жалған ақпарат таратқан үшін халықтан кешірім сұрады. Откуда у вас были сведения взяты? Вот вы говорили, что у вас якобы работает дядя в полиции, и он вам якобы сообщил. Дядя в полиции у меня не работает. Эти сведения я получила от своей знакомой. Я прошу прощения у тех жителей города Алматы, в которых вселилась паника из-за моего голосового сообщения. Я, честное слово, не хотела и не ожидала данной рассылки, то, что оно попадет каким-либо образом в соцсети, навеет на весь город страх и панику. Простите, пожалуйста. Дыбыстық хабарлама авторы Алматы облысы мен қаланың кейбір аудандарында 2 және 16 жас аралығындағы балаларды ұрлау фактілерінің жиілеп кеткенін хабарлаған. Сондай-ақ Қытайда жүк көліктерінен мұзға қатырылған қазақстандық балаларды түсіріп жатқан сәт видеоға жазылғанын айтады. Аталған іске қатысты полиция тергеу амалдарын бастады.